Давным-давно. Ерте-ерте-ертеде ата-бабаларымыз екі аяғына ғана сеніп жаяу жүргенде сыртқы әлемнің пердесі жабық еді. Олар желді ескен жылқыға қарап тұрып, сондай жойқын, сондай жүйрік болуды армандағанда шығар. Тығырықтан шығудың бірақ жолы бар еді. Атты қолға түсіру, үстіне мінің өз еркіне көндіру. Алғашында бұл өмірдің өзі тоғызған қажеттілік болды. Заман озып, дүние дөңгелеген соң, асау үйрету деп аталатын спорттың бір түріне айналды. Отбасыңызға береке тілейміз. Сіз этноспорт бағдарламасын көріп отырсыз. Бастапқыда бабаларымыз басқа жануарларды аулағаны сияқты, жылқыны да еті мен терісі үшін аулайтын. Кейін келе атты қолға үйретіп, ерттеп мінген соң, оны шаруашылықта, соғыста, аңшылықта, саяхатта барынша пайдаланатын болды. Үй жылқысы мен мінуге арналған жылқының айырмашылығы жер мен көктей. Үй жылқысының сүтін сауып ішесің, етін сойып жейсің, жыл сайын төл аласың. Ал салт мінетін аттың арқасында көшпелі бабаларымыз ұлы даланы билеп төстеді. Жылқыны үйрету, бас білдіру тәсілдері ғасырларды көктей өтіп, бүгінгі күнге бүлінбеген күйде жетті. Бұл әдістер жайында бүгін менің досым Константин Дудников айтып береді. Армысың, Константин? Ипподромыңызға тағы келгеніме қуаныштымын. Кеше әңгіме барысында бір шу асау ат бар. Соны бүгін үйретеміз деп едің ғой. Топфая. Бірақ жігіттер оны өз араларында топик деп атайды. Мен әлі көрген жоқпын. Сондықтан тағатым таусылып барады. Қайда барамыз? Ат қораға барамыз. Айғырдың жасы нешеде? Бір жарым жаста. Жаңадан үйретіп жатырмыз. Бір жарым жылдан бері жұмыс деп келеміз. Адамдарға жұғыса бастады. Ал бүгін бас білдіреміз. Яғни біз атты мініске үйрететін дергезіне тап келіп біз ғой. Иә, дәл солай. Міне біздің топик. Түріне қарасаң топик деуге қимайсың. Бірақ қайтеміз енді, топик болса топик болсын. Бұлайынша адамға үйренген ат қой, бірақ әлі жұмыс істеу керек, мінезі бар. Тістейме? Иә, тістеп алады. Әй, ары тұршы, асау деймін әлі. Атқа қалай қарғыл керек жалпы? Маған сол қызық болып тұр. Еркелетесің бе, күш қолданасың ба? Жоқ, атқа күш қолдануға болмайды. Одан да мәпелеп, алдап, сулап жүріп, тілін тапқан дұрыс. Чем-то угощать. Сонда олар да құлай беріле. Қысқасы, атқа біраз жағымпаздану керек дейсің ғой. Ия, басында жағымпаздану керек. Кәмпит пен гүл әкелсеңде, артық болмайды деш. Өзіңе не керегін, қалай істеу керегін атқа түсіндіре білу керек. Есті жануар ғой. Негізі аттар ойнағанды жақсы көреді. Қарап тұрсам, танысы білгірген сияқтысыздар ғой, ә? Ол мені танып алған. Үнем айналысамын ғой. Бір жарым жыл болды. Осы аттың басы қасында жүрмін. Уау, тістеп алды. Укусил меня. Емханаға бармаймын. Атпен жақындасу үшін алдымен оны тазалау керек. Әзірге Константиннің артына тығыла тұрайын. Мынау аттың тарағы. Атқа ұнайды бұл. Есіңізде болсын, жылқыны мойнына бастап тазалау керек. Неге? Өйткені қауіпсіздік техникасын мұқият сақтаған жөн. Қауіпсіздік техникасы дегеніміз міне мынау. Бір қолыңды мұнда қоясың, бір қолыңмен былай жұмыс істейсің. Өне бойын тазалап шығасың, аяғына түсесің, болды. Мына ат қораның ішінде тұра берсем, әрі қарай бағдарламаны жалғастыруға зауқым соқпай қалатын сияқты. Қауіпті, қарасаңшы, қандай қауіпті өзі. Содан кейін аттың басын қағып жібереміз. Осындайда Ескендір Зұлқарнайын ойыма оралады. Кәнігі ат бегілердің өзі бас білдіре алмаған Буцефалды, оның қалай үйреткені естеріңізде шығар. Ешкімнің қолынан келмеген нәрсені істеуге 12 жастағы Александр белсеніп шығады ғой. Әке шешесінің дүйім жұрттың көз алдында. Сұңғыла бала Буцефалдың өз көлеңкесінен қорқатынын аңғарған еді. Александр соны байқап, атқа жақындап барады, еркелетіп сипайды, жай ғана сөйлесіп тұрады. Бір мезетте көлеңкелер кедергі келтіріп, мазасын алмасын деп Буцефалдың бетін күнге бұрады.
қолайлы мүмкіндікті қолдан жібермей, арқасына қарғып мінеді де айдалаға шаба жөнеледі. Ал қайтып келгенде Александр аттың үстінде қаққан қазықтай мығым отыр еді. Буцефал оның айтқанымен жүріп келе жатты. Міне сондай ат болған ғой. Топикте сондай сияқты қарап тұрса, бір жерлері Буцефалға ұқсайтын сияқты ма, қалай өзі болды? Біздің атымыз ер салуға дайын, маған көмектесе аласыз ба? Әлбетте, қуана-қуана. Мынау тоқымдары. Тоқым, тоқым, тоқым деген не? Тоқымдар деп көпше түрде айтқаныңызға қарағанда, мынау екеу ме? Я-я, бірінші мынаны саламыз, аттың арқасын қажамасын, жауыр болмасын деп, тай кезінен үйретеміз оғанда. Жұмсақ болу керек, енді ерттейміз. Ер саламыз, ердің не екенін білмеймін бұлай. Айтпақшы, бұл қандай ер? Арнайы ер, шабуға арналған, артық әшекейі жоқ. Без всего лишнего. Это специально, чтоб ногами. Асауды үйреткенде аяғың ештеңеге ілінбесін деп әдейі жасалған. Өйткені ол да қауіпті. Может заставить ногами. Аяғың қысылып қалса, немесе бірдеңесі атып шықса, атты үркітпеу керек. Ат үрксе болды, бой бермейді. Үзеңгілер қалай ыңғайлы ықшам етіп жасалған. Бұл шабуға арналған кәдімгі ер тоқым. Жүгенді алып беріңізші. Жүген, жүген, жүген. Жүген дегеніңіз мынау шығар. Я-я, мұны да жөндеп ұстау керек. Әйтпесе жүген шырматылып, оратылып қалады. Узечка была не запутанная. Вот. Байқаймын, жүгеніңіз жап жаңа ғой. Қазіргі материалдардан жасалған сияқты. Я, пластиктен жасалған, ол былғарыдан мықтырақ келеді. Біздің топик жүгендеуге де үйренген, ер тоқымға да көнген. Адамның жанында үрікпей жүре алады. Біз жылқымен 6 айлығынан бастап 1,5 жасына дейін осылай жұмыс істейміз. Ат адамға сенуі керек. Әй, әй, істеме топик, ештен етпей, өзінше ойнаған түрі ғой. Не істесең де бір көзің атта болған абзал. Қанша дегенмен жануар емес пе? Шылбырын әзірге жинап қоямыз. Оның әлі қажеті жоқ. Осылай ма? Иә, әзірге жетектеп жүреміз. Дәл қазір. Біразға дейін жетектеп жүреміз, содан кейін мінуге тырысып көреміз. Міне, қандай сұлу көрініс, қандай сенімді қозғалыс. Константин артық ештеңе жасамайды. Шынында да көп жылдық тәжірибенің жемісі. Оған да біреу осыны үйретті ғой, бұл өнер ұмытылмай, ұрпақтарға жалғасуы керек. Біз дайынбыз ба? Иә, кеттік. Мен мысалы кез келген темір тұлпарды еркіме көндіре аламын. Ал мынадайды алғаш көруім, сонысы мен де қызық. Міне, біз бағдарламамыздың ең қызықты эпизодына таяп қалдық. Мен мұндайды ешқашан көрген емеспін. Ия, атты біраз қыздырып алайық, сонда тыпыршымай тыныш жүреді. Мына шеңбердің ішімен жүгіртеміз, өзін өзі шыр көбелек айналдырамыз. Бұл айналып жүруге дағдыланған ат, бірақ біз сонда да оған әлі де көмектесуіміз керек. Жарайды, маған сеніңіз. Қолдан келгеннің бәрін өзім ақ істеймін. Сіз маған көмектесе аласыз. Сіздің қолыңызға бір таяқ ұстатамын. Ат сізді айналып жүреді. Ал сіз оны қуыңқырап тұруыңыз керек. Бірақ таяғыңызды тигізбеңіз. Мәс саған, ананы қара. Сіз менің оң жағымда тұрасыз. Хлыст должен быть. Шимбалерді, яғни бейшікті оның жамбасына қарсы ұстайсыз. Міне тура осылай, бірақ ат тұрмаңыз. Ат сіздің қимылыңызды көріп ақ, алға жүру керек екенін түсінуге тиіс. Бұлайша айтқанда, жылқыны айдағандай боламыз. Тез шаршайма өзі, шаршамауын шаршамайды ғой, бірақ кішкене жуасыйды. Денесі қызып тұрады, ал денесі қызбаған аттар асау келеді. Топик негізі мән жайды білет. Алты айлығынан бері шеңберді айналып жүр. Мұны мен құдды бір үстіне мінгендей айдап жүргіземін. Тура салт атты сияқты. Жетекке үйрету дейміз оны. Ат сізге бағынады.
кәсіби асау үйреткіш. Қараңыз, ол не істеу керектігін, оны қалай, қандай ретпен жасау керектігін біле. Мен тоқтап қалдым, өйткені менің басым айналды. Бұл айтпақшы, вестибулярлық аппарат үшін жаман жаттығу емес. Кез келген қаһарманның бейнесі оның жылқысымен байланысты. Мұнда ғалымдар ешқашан түсіндіре алмайтын мистикалық сыр бар. Оны сезіну керек. Константин өзіне көмекші керек екенін айтты. Бірақ не үшін екенін әлі білмеймін. Әйтеуір менің ойымша, мен ондай жұмысқа жарамайтын сияқтымын. Иә, маған көмекші қажет. Мен атқа мінерде басын ұстап тұрса деймін. Атты ұстауға да мамандану керек. Өйткені жылқы адамнан күштірек қой. Сол себепті оны ұстап тұрған дұрыс. Әнеке, ең қызығы енді басталды. Қане, болды, ақырындап әкелеміз, әкелеміз. Хвалим. Мақтаймыз, не істегелі тұрғанымызды түйсігімен сезіп білсін. Сіз енді сәл-пәл алысырақ тұрыңыз. Өйткені қазір радау сияқты бірдене болатын сияқты ғой. Я радау сияқты бірдене болады. Америкалық радауда шабандоз чемпион атағын жеңіп алу үшін мустангтың арқасына жабысып, 8 секунд бой ерден түспей қою керек. В общем, 8 секунд. Ал біздің ұлттық ойында 2.4 минут қой деймін. Ол жақтағыдан аз емес, иә? Иә. Айырмашылықты қараңыз. 8 секунд және 2.5 минут. Қазір Константин бізге кәсіби асау үйретушілердің қалай жұмыс істейтінін көрсетеді. Әуелі арқасына қарғып мінеміз, бірнеше рет тырысып көреміз. 1-2 жылқы не істеу керектігін түсінуі тиіс. 1-2 кішкене жүргіземіз. Жүргіз. Адамның салмағына жылқының реакциясын тексеріп жатырмыз ба? Да. Я, сонда жылқы сәл жуастау болады. Енді абайлаңыз. Сіз маған көмектесе аласыз. Қазір мен үстіне мінемін, ол атты ұстап тұрады. Сіз артынан бейшікпен айдайсыз. Яғни атты шеңбердің ішімен жүргізуіміз керек. Артқы санынан ба? Иә. Бывает то, что не то, что, а с самого заду, раз его чуть-чуть, ну, настояние. Все. Қандай тапсырма беріп қойғанын қарамайсыз ба? Бұл да салғырт қарайтын тапсырма емес негізі. Біреуге пайдам тисе болды ғой. Все, внимание. Болды, қараңыздар. Мен мінемін, жібер. Сен ат үстіндесің. Назар аударыңыздар, оның үзенгісі жоқ, үзенгісі мүлдем жоқ. Бірінші реттен ақ жолымыз ашылып сала берді. Айдаймыз, айдаймыз, көмектесіңіз маған. Тезірек жүргіземіз, жүргіземіз. Мен оны жүргізейін десем, ол маған ренжейді. Адам мен аттың одағы жай одақ деген ұғымнан жоғары нәрсе. Ол қаны бір туысқандық сияқты. Осындай одақтың көптеген мысалы тарих қатпарында толып жатыр. Мысалы Наполеон. Оның Маренго деген сүйікті жылқысы болған. Екеуі бір-біріне қатты ұқсайтын, аласа бойлы, шымыр денелі, алапат күшті және аса батыл. Мысалы Наполеон тәулігіне 3-ақ сағат ұйықтап жүре беретін. Сонда да күш-қуаты бойында тасып тұратын, ал Маренго 5 сағат шаршамай шабалатын. 5 сағат қатарынан. Біздің топик ер тоқым мен жүгенге үйреніп бастығып қалыпты, е? Константин оны айтқанына көндіріп, айдағанына жүргізіп жүр. Во все стороны, куда хочешь. Константин, ат қалай екен? Қандай пікірдесіз? Жарап тұр, тез үйренді, оңай болды. Жұп-жуас болып шыға келді. Бұған дейінгі жұмысымызда нәтижесін берді. Подготовка. Адамға жұғысуы, жетекке жүруі. Түгелі аттың мінез құлқына әсер етеді. Қысқасы, атты үнемі алға жылжытып отыру керек. Атқа мініп, біраз жүріп көруіңізге болады. Жаңағы мен сияқты. Менің келген ізіммен кері кетесіз. Маған сенесіз бе? Енді сенемін. Түсіндім. Мініп алдыңыз, ат қарсылық білдірмеді. Бірақ оның басына ие болу оңай шаруа емес. Міне, болды. Басын тартыңыз, тартыңыз. Әрине, шылбырын ұстап қана жүру оп-оңай болды ғой. Ат біраз сергіген сияқты. Әлде олай емес пе? Шаршаған секілді ме қалай? Бірақ қайдам, жап-жас, белі берік жануар ғой. Бірақ терлеп кетіпті. Енді ең қорқынышты эпизодқа кезек берейік. Атқа мінуіме рұқсат етіңіз. Әлде мен дайын емеспін бе? Ол өзіңізге байланысты. Қорқпайсыз ба?
бойымды үрей билеп тұр деп айта алмаймын. Әлі мінген жоқпын ғой. Мінген кезде қорқатын шығармын. Бірақ атқа мінуге деген құштарлығым қорқыныштан күштірек болып тұр. Сізді бүгін біраз серуендете аламыз. Осылай шаршап тұрғанда. Пока он у нас подустал. Топ-файя, топ-файя. Звучит как будто какой-то. Бір чемпионаттың атауы секілді естіледі екен. Ал жақындаймыз, қолымызды былай қоямыз. Тоқтаңыз, үзеңгіні ұзартайын. Сіз менен биіктеусіз ғой. Үзеңгі адамның ұзындығына байланысты реттеледі. Осыны қалай өлшейді екен деп ойлап жүрсем. Тыныш-тыныш, міне былай, қолтық тұсымен өлшейміз, аяқтың ұзындығы. Да. Это ваш нога. Да, длина ноги. Міне қараңыз, сіздің міндетіңіз. Сесть, но ноги. Отыру, бірақ үзеңгіге аяғыңызды қатты кіргізбеңіз. Әрдайым ұшын ғана тіреп отырыңыз. Міне осылай, ұшын ғана тіреп отырыңыз. Кез келген сәтте аяғыңыз тайып кетуі мүмкін. Міне былай ыңғайланамыз. Оп, мінеміз. Давай. Оп, садимся. Все. Аяғыңызбен реттеп отыруыңыз керек, жылдамдықты ауыстырған сияқты. Жоғары төмен, жоғары төмен, болды. Енді жайлап жүре бастаймыз. Аяғымызды қимылдатамыз, тізгінді игереміз. Қолдарыңызды жаймаңыз, тас түйін жинақталып отырыңыз. Атты жүргізу көлік пен мотоцикл жүргізуімен тең. Кішкене қаттырақ болу керек дейсіз бе? Оңға, солға бұрушы едіңіз ғой. Галоп. Держимся, ничего, кепку попай. Вот так, галоп, пошел. Все. Болды, бүгінге жеткілікті. Тагу. Атты мақтап қойыңыз, үзеңгіні босатамыз. Жарайсың, Топик, жарайсың, аяғымызды қоямыз. Менің жүрісім ұзаққа созылған жоқ, бірақ эмоцияға толы болды. Бір-екі рет аттан ауып түсе жаздадым. Әйтеуір әупірімдеп аман қалдым. Үйткені атқа мінудің қырсырын онша білмеймін. Константин маған көрсетті. Кейбір жерлерінен ұстадым. Вот, ну и, видимо, на сегодня тренировка. Ердің қасы ғой, бүгін топ-файяның, файтоптың, топиктің жаттығуы біткен секілді. Сіздерге жылқы туралы бірнеше қызғылықты мәлімет айтып бере аламын. Назар аударыңызшы, аттар үнемі бірдене шайнап тұрады. Оның бұл табиғи ерекшелігі үнемі бабын сақтап жүруге мүмкіндік береді. Екіншіден жылқы 360 градус кеңістікті көзімен қамти алады. Демек ол алдын ғана емес, жан жағын тіпті артында көреді. Жылқының ең сезімтал жері тұяғы екен. Міне, тағы не бар еді? Иә, жылқы кеңістікті керемет бағдарлайды. Айсыз қараңғыда кез келген жерді тауып бара. Былайша айтқанда, бұл жануардың табиғи GPS-і бар. Ну и плюс лошадь очень четкая. Өзімен бірге жасалып шыққан. Айтпақшы, ат үстіндегі адамның көңіл күйін бірден сезеді. Егер адам өзіне сенімді болса, жылқыда жуас болады. То лошадь тоже спокойна, она ведет себя послушно. Но если же объездчик себе не уверен, как я, то она брыкается, не хочет идти и все такое. Вы сами все видели. Осындай тамаша тәжірибе көрсеткеніңіз үшін сізге мың алғыс. Әлі кездесерміз. Ал сен мені ұмытпа, досым. Сосын істе өңді ғой, жарай ма? Все хорошее заканчивается. Как, в общем-то, и моя поездка сегодня на ипподром. Сев на коня верхом. Адам атқа мінген соң табаны жерден ажырап, аспанға жақындай түсті. Оседлые народы, увидев кочевников на лошадях, принимали их за богов, спустившихся с небес. Жылқының арқасында бабаларымыз ұлы даланы игеріп, айдай әлемде 3000 жылдан астам салтанат құрған көшпелілер өркениетінің негізін қалады. Маңыздылығы бойынша жылқыны қолға үйрету адамның ғарышқа шығуымен бірдей жетістік еді. Ал шынтуайтында барлығы қарапайым ғана нәрседен басталған. Атты ұстау, үстіне міну, еркіне көндіру. Бұл этноспорт бағдарламасы. Отбасыңызға береке тілейміз. Көріскенше, күн жақсы.